Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Мұзафар Әлімбаевтың қайтыс болуына байланысты туған туысқандары мен жақындарына көңіл айту жеделхатын жолдады. Жеделхатта Мұзафар Әлімбаевтың қазақ әдебиетін дамытуға және Қазақстанның өскелең ұрпағын тәрбиелеуге баға жетпес үлес қосқан атап өтілген. Кеңестік кезеңде ол қазақ әдебиетінің алыптарымен қанаттаса жүріп, отан игілігі жолында жемісті еңбек етті. Қалың жұртшылық үшін оның халқымыздың мақал-мәтелдерін жинақтап, зерттеудегі еңбегінің маңызы зор. Мұзафар Әлімбаевтың есімімен еңбегін халқымыз әрдайым жадында сақтайды, деп сенемін делінген жеделхатта.